YouTube каналға қош келіпсіздер. 30 июнь 6 июль аралығына апталық болжам шығатын болады. Сары шаян, сары шаян, соқиғыш таразы балық, тауешкі. Сары шаянның келесі апта не күтеді? 30 июнь 6 июль аралығы. Сары шаян келесі апта не күтеді? Сары шаяндарды келесі апта не күтеді? YouTube каналда жоғалтып алмас үшін тіркеліп қойыңыздар, лайк басып, қолдап отырыңыздар, комментарияға пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Алдағы уақытта айлық, апталық болжамдар шығатын болады. Сары шаяндар үшін келесі апта не күтеді? Сары шаяндар үшін келесі аптада не күтеді? Сары шаяндар үшін келесі аптада не күтеді? Сары шаяндар үшін келесі аптада не күтеді? Сары шаяндар үшін келесі апта не күтеді? Финанста ойланып отырсыз дейді. Активный, энергичный болады. Активный, энергичный, материальный бір көмек алу, бір адамнан көмек алу дейді. Мына жерде отношения құру, жұбы жоқ адамдар үшін отношения құру дейді. Отношенияда бір-біріңізге бір көмек, финанс мәселесін шешу. Мына жерде тығырықта тұрған, повешенный тығырықта тұрған бір состояниедан шығуға әрекет жасайсыз дейді. Активный болады. Алдыңғы апталарда бір орында қозғалыссыз отырған болсаңыз, активный болады дейді. Документация, қағаз мәселесінде, кредит мәселесінде асығыс боласыз. Бір мәселеге ашулануыңыз мүмкін, бір адаммен ойыңыз келіспей қалуы мүмкін дейді сары шаян. Кейбір адамдар оқуға ана жерге развитие, дамуға көңіл бөледі дейді. Права, лицензия, сертификат сияқты. Сол бір мәселеде мына жерде обман дейді. Документ мәселесінде алданып қалу. Ақшаңызды жұмсауыңыз мүмкін, бір адамға ақша беруіңіз мүмкін, соған қатысты бір алданып қалу қаупі бар дейді. Шаяндар үшін келесі апта не күтеді? Шаяндар үшін. Шаян рак. Общий расклад, жеке расклад қажет болса 747 460 76 WhatsApp нөмірге хабарласасыз. Шаян рак. Келесі апта не күтеді? Шаян рак келесі апта не күтеді? Скорпиондардың карталары шығып кетті ғой қайтадан. Шаян рак келесі апта не күтеді? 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 Мен қағаз мәселесіне қомақты қаражат жұмсайсыз дейді. Қомақты қаражатқа қатысты бір адаммен кездесесіз, ақша келуі болады кейбір адамдар үшін. Соған қатысты адаммен кездесесіз, бірақ сіз ойлағандай болмай тұр. Мына жерде разочарование дейді. Разочарование, біраз уақыт күту керек болады дейді. Уақытты күту керек болады.
бірақ сол мақсат сол орындалады. Соңында сол достижение цели дейді, мақсатыңыз орындалады. Тройка пентакли дейді. Көпшілік ортаға бару, жұмысқа қатысты кездесу, сөйлесу, собеседование дейді, жаңа бір жұмысқа, жаңа проектке дейді. Көп энергия жұмсайсыз, әрекет жасайсыз, цель мақсат дейді, жұмысқа қатысты. Бірақ сол бір жерде кедергілер болып тұр дейді. Мәселе болады, сол бір мәселе, кедергі шешілмей тұр дейді, финансқа тақалып тұр дейді. Мына жерде финанс, материальный помощь. Ара-қатынаста, күйеуіңізбен жұптық ара-қатынаста сол финанс мәселесіне шешесіз дейді. Сол ақшаға қатысты сотрудничество дейді. Сотрудничество, партнерство, сол туралы ойлап тұрсыз. Демалу, үйінде болу дейді. Мына жерде демалу, үйінде болу. Мына адамдар мына шетелге шығып жатыр демалуға. Демалу шетелге. Жол жүріп энергичный болады дейді бұл апта. Жол жүру, бару, келу, кездесу, энергия көп жұмсайсыз, активный өтеді. Су құйғыш водолей, 30 июнь, 6 июль не күтеді. Су құйғыш водолей, келесі апта не күтеді? Су құйғыш водолей. Келесі аптада не күтеді? Су құйғыш келесі аптада не күтеді? Су құйғыш келесі апта не күтеді? Су құйғыш келесі апта не күтеді? Су құйғыш келесі апта не күтеді? Каналға тіркеліп, лайк басып, пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Су құйғыштар не күтеді? Келесі аптада не күтеді дейді. Келесі аптада не күтеді? Су құйғыштарды не күтеді? Су құйғыштарды не күтеді? Мәселенің нүктесі қойылады, жұмысқа қатысты, сол жұмысқа қатысты бір мәселенің нүктесін қоясыз. Ақшаға, күтіп жүрген бір ақшаңызды аласыз. Бір әйелмен сол ақшаға қатысты мәселенің нүктесін қоясыз дейді. Көп шаршауыңыз мүмкін. Жұмыс көп болады, шаршау болып тұр дейді. Жол жүресіз. Жаңа бір мүмкіндік дейді. Ойламаған жерден бір ақша келуі мүмкін, бір ойламаған жерден покупки бірдеңе сатып аласыз. Үйіңізге дейін жүк артып келе жатырсыз, жол жүріп дейді. Үйіңізге бір зат сатып аласыз. Нақты бір өзіңізге бір шешім қабылдайсыз. Бірдеңені оқып үйренуге дейді мына жерде. Жаңа бір мүмкіндік, отбасыңызға қатысты қуанышты хабар, отбасыңызға қатысты жаңа бір мүмкіндік дейді. Мүмкін балаңыз мына жерде оқуға кіреді, жұмысқа кіреді. Башня. Император дейді, заң, документ, казенный дом дейді. Соған қатысты бір мәселеде пландарыңыз орындалмай қалуы, кешігуі мүмкін. Башня дейді, сіз не күткендей болмай тұр дейді. Іште қорқыныш, соны бір уайымдап тұрсыз. Қалай болады, не болады? Сол мәселеде ойлантырып тұр дейді. Кейбір адамдар жұмыста тұрақтылық болады, жұмыстан шығу болуы мүмкін. Кейбір адамдар үшін жұмыстан шығып болады дейді. Тауешкі келесі апта не күтеді? Тауешкі келесі апта не күтеді? Тауешкі келесі апта не күтеді? Шулдама! Тауешкі келесі апта не күтеді? Тауешкі келесі апта не күтеді? Тауешкі келесі апта не күтеді? Тауешкі козерог. Тауешкі козерог келесі апта не күтеді? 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 30 июнь, 6 июль. Тауешкі козерог. Жылатпа, жылатпа. Тауешкі козерог. Бір мәселеде екі ойлы боласыз, шешім қабылдауға қиналасыз дейді. Бір мәселеде екі ойлы боласыз, шешім қабылдауға қиналасыз. Денсаулыққа байланысты бір кедергілер,
Әйел кісілер өзіне сұлулығына, әдемілігіне көңіл бөледі. Денсаулықта сол беременность болған болса, денсаулыққа байланысты қаралу керек. Өткен шақтағы сол бір мәселе кедергі үшін, өткен шақтағы бір мәселе, өткен шақтағы бір адам сонымен бір кездесу болуы мүмкін. Сол мәселеде кездесу, сөйлесу дейді. Бір мәселенің мына жерде нүктесін қоясыз, іште бір қимастық болады дейді. Бір мәселенің нүктесін қоясыз, алға қарай жол жүру, кездесу, сөйлесу, бір мақсаттың орындалуы дейді мына жерде. Мүмкін мына жерде жұмысқа кетіп жатырсыз шетелге. Арақатынасқа байланысты мына жерде бір өзгеріс болады дейді, үлкен бір өзгеріс болады. Арақатынасқа байланысты үлкен бір анаған қара! Үлкен бір өзгеріс болады. Паузада болуы мүмкін кейбір адамдар дейді. Паузада. И жеке өмірде трансформация, арақатынас басталады. Арақатынас басталады. Таразы весы, таразы весы, таразы весы, таразы весы. Балық бірінші, балық. Балық 30 июнь, 6 июньне өтеді. Балық 30 июнь, 6 июньне өтеді. Балық. Алдағы уақытта не күтеді? Балықтарды алдағы уақытта не күтеді? Келесі апта не күтеді? Балықтарды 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 келесі апта не күтеді? Бұл общий расклад. Жеке расклад қажет болса, бұл общий расклад, жеке расклад қажет болса, 747 460 56 78 WhatsApp номерге шығасыз. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Ойлап жүрген бір сол план, идея, мечтание дейді. Солына бір жүзеге асырып бастайсыз, бірдеңені оқисыз, үйренесіз, праваға оқисыз дейді. Нақты бір шешім қабылдайсыз өзіңіз үшін. Мүмкін сол өзіңізге ұнаған бір затты сатып аласыз, салонға барасыз, әдемілігіңізге, денсаулығыңызға көңіл бөлесіз дейді. Кейбір адамдарда сол әйел кісілерде беременность болуы мүмкін. Ойлап жүрген сол дейді. Армандап күтіп жүрген мына беременность дейді. Қомақты қаражат түсуі, соған қатысты бір әйел кісімен бір мәселе болып тұр. Соны әйел кісіден күтесіз, соған бір жерде күресіп жатырсыз, бір мәселе болып тұр дейді. Жұмысқа қатысты көп күш энергия жұмсайсыз. Отбасылық бір мәселеде мына жерде қуанып тұрсыз жетістігіне дейді. Отбасылық балаларыңыздың жетістігіне қуанып тұрсыз. Ақша келеді дейді, тұрақтылық болады, жұмыста тұрақтылық болады, отбасылық жиын, қуаныш. Өткен шақтағы сол бір мәселені, өткен шақтағы ұзақ уақыт көрмеген адаммен кездесу болады. Ұзақ уақыт көрмеген адаммен кездесу болады. Мына жерде қомақты қаражат, болашақ туралы ойлап уайымдап тұрсыз. Болашақ туралы ойлап уайымдап тұрсыз. Ұзақ уақыт көрмеген адаммен кездесу болады. Ойдың бәрін быт-шыт қылдылар ғой аналар. Еді. Весы, таразы весы, таразы весы. Таразы весы. Келесі апта не күтеді? Таразы весы, келесі апта не күтеді? Таразы весы. Келесі апта не күтеді? Таразы весы, келесі апта не күтеді? Таразы весы. Келесі апта не күтеді? Таразы весы, келесі апта не күтеді? Таразы весы, келесі апта не күтеді? Таразы весы, келесі апта не күтеді? Таразы весы. Таразы весы, келесі апта не күтеді? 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 Таразы весы, келесі апта не күтеді?
бір мақсаттар қойған мақсаттарыңыз орындалады, бір мәселенің нүктесін қоясыз, оны өзі дейді маг, жасайсыз, соны өзіңіз қолға аласыз. Жұмысқа қатысты ойланып тұрсыз, қомақты қаражатқа қатысты ойланып тұрсыз дейді. Бастаймын, аламын, алмаймын деп. Жетістік, победа дейді мына жерде. Балаңыздың жетістігіне қуанып тұрсыз. Ол оқуға, білімге қатысты болуы мүмкін. Оқуға кіргізесіз дейді. Немесе бір жұмысқа кіреді, білім, образование дейді. Медицинаға қаралу болады дейді кейбір адамдар үшін. Отбасылық, мына жерде отбасылық балаңыздан отбасылық жағдайда бір адамның сөзіне сеніп тұрсыз мына жерде дейді. Бірақ бұл жерде бір обман или бір қорқыныш болып тұр сізде. Сол отбасылық бір адам үшін, отбасылық балаңыздың мәселесі үшін қорқып тұрсыз дейді. Иә, балаңыздың мәселесі үшін қорқыныш болып тұр, тұман болып тұр, қалай болар, не боларын түсінбей тұрсыз дейді. Ұзақ уақыт көрмеген адаммен кездесу. Оны барасыз, кездесесіз, көресіз дейді. Жұмыстан шығу болады дейді кейбір адамдар үшін. Мына жерде мир, шетелге бару дейді, шетелге шығу. Бұл общий расклад, жеке расклад ақылы өту үшін профильдегі WhatsApp ссылкаға өтеміз. Лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп қойыңыздар каналға жоғалтып алмас үшін. Алдағы уақытта айлық, апталық, жылдық жорамалдар шығатын болады.